Ұрпағына өзімнің қолы жетпей қалды. Ұрпағына балта шапқан безбүйрек. Ешкімнен араласқан емес ол. Азғындықтың ақыры мен... Машинаның артында жәдірген екен болды саған. Қайғыға тұншыққан қара шаңырақ. Торта, атап! Тұтқиылдан төнген соққым. Қанда? Ол негізгі қоршаудан артқа секіріп, басын бұғы отыра қалды. Басын бәлгеге тіккен сарбаз бен... Әскери билетсіз жұмысқа алмайды. Әскери билеттің бүгінгі бағасы. В основном они оказываются у нас негодными. Ребята, коридор не закрывают! Камер, камер! Люди, никто, я не понял! Алпауыт банктың астыртын бұлығы. Незаконно меня уволил. С должности начальника управления. Тұрғыны төңірегіндегі күрес пен... 550 тысяч тенге ежемесячно. То есть они не проходят, никто не проходит. Тұрға өзіне бір пәтер алыпты, солай деремнен. Басшылықтан артылмайтын баспана. Ораза ғой, деп, мұна ханым өз атынан, өз аузынан сонда сөз естегенде мен құлап қаласыздан. Проблема сол мұна тұратын мәселе. Бомыз ол кетен просто. Едіге Болыспаев. Бар мысың? Балаларымын басын іскен. Арманым сол қолы. 15 метке чейін әйтісіп бізген. Шыбынға жем болғанның бүгіні мен... Әйтпесе намазға барып жүгір-жүгір едім, аяқ астынан мет бақ қалдым деп. Іздеушісі жоқтың қорғансыз қорыма. Тұға лақыштап жатқан адамдарды да көрмейсіз бұл жерден. Кеш жарық сіздермен Бақыт Шойынбек. Жынысатадағы жұрттың тұрмысы бұл күні сілтідей тынған. Жаймашуақ малын жайып, жан бағып жатқан ауылға апта басында баршаның назар ауды. Мұнда елімізде бұрын соңды болып көрмеген жантүршігерлік қылмыстың тіркелуі бізді де бейжай қалдыра алмады. Айтуға да ауыр айуандықтың жай жапсарына тоқталмас бұрын мына бір кадрдегі күдіктінің айтқан түсініктемесіне құлақ түрейікші. Жұмыстың бада болса берекесі кетті, енді өз ұрпаңа е бола алмау деген тірдей көмгенмен бірдей дейді. Өзін тірі өлікке теңеген екі баланың әкесі осы бір күйінен арылудың есі дұрыстың ойына да келмейтін амалын ойлап тауыпты. Естісеңіз, түбе құйқан еріксіз шымырлап, астапыраладыңызды айтудан басқа ауызыңызға сөзді келмейді. Созақ ауданындағы сұмдық оқиғаның себеп-салдарын анықтау үшін әріптесі Мақсат Жақсыбайұлы қанды қылмыстың желісімен жүріп өтті. Келесі бейне материалды назарларыңызға ұсынбас бұрын жүкті жүйке жүйесі әлсіз және кәмелет жасына толмаған балаларды экран алдынан аластатуыңызды сұраймыз. Айтат бұл, я шешесіне, я маған болмасын деп, осында ауыр қылмысқа бардым дейді. Баланың кінәсі не? Баланың кінәсі жоқ бұл жерде. Сондықтан бұны ауыр деп те айтуға болмайды, сау деп те айтуға болмайды. Созақ ауданына қарасты Жынысат ауылында жантүршігерлік жағдай болды. Таспауыр әке екі баласын бауыздап өлтірген. Сүйегіңді сырқырататын оқиға 28-42 күні түнге таяу, дәл осы үйде орын алған. 35 жастағы отағасы бүлдіршіндерін қалын ұйқыға кеткен кезінде бауыздап өлтірген. Бейбақ сәбилердің бірі 4 жаста болса, екіншісі 2 жастағы нәресте. Балам ұйықтап жатқан кезінде өзі шағылып, пышақты айтты, өз тұрып қайырып алды. Қарапайым пышақ адамды айтқан өзіргіміз. Үстінде сүйектің тұсынан өрілдімді тартшы беріп болды. Қайдан тартшы өрдім? Тамақтың астынан тартшы өрдім ба? Қайсы болған? Ал? Қайсы болған ба деп ешкі? Екеуін деп бір дейсіздер. Жоқ, бірінші қайсысын? Екеуін? Үлкен? Жаңа нұрбақты ғой. Бір дұрысы қой, екесінде сәңі кетіп қалды, екінші болады. Бұл әкін өзіме тұқтым.
Дегенмен қанішер әке өміршең екен. Өзіне бірнеше рет пышақ салып, қаңсырап құлағанмен аман қалған. Жазықсыз сәбилерді опасыз әке өртеп жіберу үшін өз үйіне отта қойған. Әбір болғанда көршілер көріп қалып, жедел жан-жақтан көмек шақырады. Әйтпегенде баспана ішінде бауыздалған балалардың тек күлі ғана қалар еді. Үйді өртеніп жатыр ғой, бітті, басқа екі баланы шығарып, машина сап қойып тұрса, пожарный тұр, скорый тұр, мен жүрсе жерде. Біз кейіннен бардық, сосын не болды деп, балаларын өліп кетті деді. Көрдік баланы, екі баланы. Машинаның артында жәдірген екі баланы бауыздап тастаған. Ол кезде уже жаңағы жедел жәрдем, полиция бәрі келіп. Келіп қойған кез ол кезде, біз ол соны көрдік. Адам айтса, нанғысыз оқиғаны көріп білген көршілердің өздері қос қолдап жағасын ұстады. Бірақ болар іс болды, бояуы сіңді. Екі бірдей бүлдіршіннің көз жасы кетті көрген. Ал қояузынан шөп алмайтын момын жігіттің мұндай әрекет жасағанына қоңсылары аң-таң. Сәлемі былай жүзу жақсы бала, жуасы еш ондай несі жоқты. Ондай шығады деп ойламадыңыз? Ойында ешқандай ондай несі жоқты. Өзімен өзі жүретін бала ғой. Ешкімге араласып, қырғып, бүйтіп үйге ондай іштің өзі. Ішкілік ішу ондай көрген емес, ешқандай көрген жоқ сонда. Ішіп арақ ішпейтін бала. Ол алдында осы көшіп келгенде бардық қой әке шешесі, сонда осы ішпейді, намаз оқиды деп жатқан, ондай ішкенін осы көрген емеспіз. Қазір қайғылы оқиға орын алған қаралы үй қаңырап бос тұр. Қожайынсыз қалған баспананың есік терезесінің туыстары жан жақтан бітеп жатыр. Өткені бұл үй әлі біраз уақыт иесіз жататын түрі бар. Сол сызғанға жерлеріңдер ма? Иә. Қанша жастағы балдар еді олар? Олар 2-де 4-те сондай ғой. Біреуі 2-де, екіншісі 4-те ма? Неше? Әйелімен не себептен ұрысқан олар? Оны білмеймін, сізге айтамын. Хабарың жоқ па одан? Таспауыр әке ауруханадан айығып шықса, тергеу изоляторына қамалады. Қазір айғақты заттар алынып, қылмыстық кодекстің 96-шы бабы бойынша іс қозғалған. Полицейлер адам ұрлау фактісіне қатысты тағы бір қылмыстық іс қаралуы әбден мүмкін дейді. Күдіктің азаматтың айтуына қарағанда, әйелімен екеуі жазғы уақытта ажырасады. Ажырасқаннан кейін бұл өзі келіп Шымкент қаласында өлі тұрады. Шымкент қаласына орналасқан бір үлкен университеттердің бірінде сабақ беріп жүріп жұмыссыз қалып қояды. Сөйтеді өзі биология пәнінен. Ол шешесінен бір сағатқа ойнап алып жүрем деп алдап балдарды Созақ ауданына алып келеді. Қазіргі таңда күдікті азаматтың айтуына қарағанда бұл қылмысқа неге барды, бұндай сұмдық нәрсе неге жасады дегенде полиция қызметкерлеріне ол айтады, бұл я шешесіне, я маған болмасын деп осындай ауыр қылмысқа барды. Осындай сорақылыққа барған күдікті бұған дейін сотты болмаған екен. Жүйке аурулар диспансерінде де есепте жоқ. Азғындық әрекетті мұндағы ақ халаттылар да біздің арнадан естіп білген. Дегенмен олар да бұл қатыгездікке анықтама бере алмады. Қалай дегенмен де бұл қылмыстың аты қылмыс. Қылмысты былай қорғаштауға болмайды. Ал енді маман ретінде айтатын пікірім, жалпы бұндай қалай бұл деген шын мәнісінде жан түршігерлік оқиға. Енді балаң бауыр етің дейді, енді бұлындай қатыгездікті ешерсемен түсіндіруге болмайды. Ол моральдық азғындықтың белгісі, басқа ешерсемес. Қалай болған менде, мейлі кектенген шығар, но баланың кінәсі не? Баланың кінәсі жоқ бұл жүрде. Оттан бұны ауру деп тайтуға болмайды, сау деп тайтуға болмайды. Сөйтіп, ерлі зайыптылар арасындағы түсініспеушіліктің салдарынан бұғанасы қатпаған бүлдіршіндер қыршын кетті. Жазықсыз сәбилерді ағайын туыстары жер қойнына тапсырыпты қойған. Кезінде сол бүлдіршіндер дәл осы аулада талай мәрте шаңын шығарып асыр салған болатын. Қазір бұл маңда да мүлкіген тыныштық. Бүлдіршіндер анасымен бірге мына көп қабатты үйде тұрыпты. Бірақ қазір олардың пәтерінің есігі де тарс жабылған. Бауыр еті балаларынан айырылған ананы табу мүмкін болмады. Сөйтіп осыдан 5 жыл бұрын шаңырақ көтерген отбасының төбесі опырылып түсті. Бұрынғы махаббат қатыгездікке айналды. Ортадағы ұрпақтың көзі кетті. Мамандардың есебінше, қазір ерлі зайыптылардың ажырасу көрсеткіші өте жоғары. Статистикалық мәліметке сүйенсек, биылғы жылдың 1-ші 90-ында 20 мың отбасы некеге тұрса, соның 8 мыңы қазір ала жіпті аттаған.
Бұл былтырғы жылдың дәл осы кезеңмен салыстырғанда 9,13% артық. Сарапшылардың айтуынша, қазіргі ажырасқан ерлі-зайыптылардың көбісі бірімен бірі қырғи қабақ болып жатады. Біздің келесі кейіпкеріміз Арманның тағдыры осындай тәлкекке ұшырапты. Негіздік білетін кінә көптеп әйелден келеді деп ойлаймын мен. Өзіміздің басымызда сондай болған. Бірінші неден? Ажырасқанда, ажырасам деп ажыраспайсың, үйленесің, бәрі жақсы. Бірінші, екінші айың жақсы. Одан кейін жайлап басталады ғой. Жалпы қазіргі, мынау Еуропаға дейді ғой, сол жаққа еліктеп кеткен қыздарымыздың көбісі. Қыз баласы көзін ашқаннан жаңа тәрбиеміз негіздік бегінде тәрбиемізге байланысты. Артыңнан түсу өздеу жаңағы қайта-қайта аңдуы деген сияқтылар көбейіп кетеді да. Арманның бұрынғы әйелінен ұрпағы жоқ. Жас жігіт соған да қуанады. Енді отбасы құруға еш асықпайды да. Өйткені көңіл суып қалған. Ал біздің келесі кейіпкеріміз әйгерім заңды некесінің бұзылуына күйеуін кінәлайды. Айтуынша, қосағы өзін сыйлаудан қалған. Әрі адам төзгісіз әдеттерге бой алдыра бастапты. Мен осыдан 5 жыл бұрын күйеуіммен ажырастым. Арамызда 2 бала бар. Күйеуім ұзақ уақыт бойы жұмыс істеген жоқ. Оның үстіне ішімдікке салынып кетті. Ол аздай маған қолын көтерді. Мен өзімнің балаларым үшін қорықтым да ажырасуға бел будым. Сосын біраз уақыт арамыздағы жанжал таусылмады. Балаларға талас тартыс туындады, бірақ сот арқылы балалар басып өтін менің қасымда қалатын болып шешілді. Ол осы күнге дейін бізге көмек көрсеткен емес. Сөйтіп, жұбы жазылған жандардың көбі жанжалға бой алдыратыны жасырын емес. Екі тараптың бір-біріне тісін қайрап, жауласып жататындары да жеткілікті. Бірақ өз баласының жүрегіне пышақ сұғып, артынша бауыздаған оқиға бұған дейін болған емес. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, Нысана. Жалпы адам баласының оның ішінде ер жігіттердің қиындыққа төзімділігі төмендеп барады. Бұл оймен сізде іште болса да келісіп отырған боларсыз. Әрине, себеп сан түрлі. Бағдарламаның басында көрсетілген бейне материалдардың өзі осы тенденцияны айғақтайтын көп дәлелдің бірі. Өкінішті, бірақ бұл да күнделікті өмірден алынған факт. Ал әскер қатарында қызмет етуге жарамды ер баланың басым бөлігінің қазір отан алдындағы борышын өтеуге құлықсыздығы да біз келтірген пессимистік пікірдің бекер айтылмағандығын көрсетеді. Мұның себебінде сәлден соң тарқатып айтамыз. Бірақ шақырылған әрбір 10-шы жігіт әскердегі қатаң тәртіппен шынықтыру процесіне жарамсыз деген статистика тағы бар. Отан алдындағы борышын өтеуге кетіп, сол жақтан бақиға аттанғандардың қатары да қазір аз емес. Осы жағдайдың шығу тегін түсіну үшін әріптесім Жасын Біркенов Астанадағы әскери бөлімшенің бірінде болып, солдаттың күнін кешіп көрді. Гвардияға барасың, түсін ба? Е. Республиканский гвардия. Мейрамбек қолаяғы балғадай тепсе темір үзетін жігіттің бірі. Ұлттық гвардияға осындай апталдай азаматтарға жет. Денсаулық ол жалғыз талап емес. Әскерге шақырылушы психологиялық тұрғыдан да шыдамды болуы шарт. Военкоматта барлық психологтармен әңгімелестік, психотестер тапсырдық. Психологиялық тұрғыдан бізді дайындады және өзім дайынмын. Балалар қазір психологиялық тест тапсырамыз. Егер осы психологиялық тестпен сұрақтарына дұрыстап жауап беруге тырысыңдар. Былтырдан бастап болашақ жауынгерлерді таңдау іріктеуде біршама өзгерістер енгізілді. Жастардың денсаулығы ғана емес, моральдық психологиялық жағдайы да мұқият қаралады. Мамандар арнайы тесттің көмегімен баланың мінез құлқын анықтайды. Егер бала жаңа айтып өткендей кез келген ортаға кіріп сіңіп кете алмаса, кез келген жерде өзінің ойын пікірін айтып жеткізе алмаса, ол айналада болып жатқан неше түрлі жайттарды өзіне сіңіре беретін болса, сыртқа шығармаса, онда әрине бұның аяғы жақсылыққа апармайды. Аяғы жақсылыққа апармаған осы жылдың өзінде талай оқиға болған. Соңғы бір жылда еліміздің қарулы күштерінде 30-дан аса әскери қызметкер өзіне өзі қол жұмсаған. Барлық жағдайда әлімжеттік себеп деген күдік бар. Кебене кейіп кеткен талай бозбала кебімен оралды. Бұл әскер қатарына Павлодар облысынан шақырылған марқұм Ринат Ақмолдиновтың қара жамылған анасы.
Сәуір айында Қарағандыдағы 54-51 әскери бөлімінде жас сарбаз өзін өзі атып өлтірген деседі. Алайда Маржан Ақмолдинова баласының өзіне өзі қол жұмсағанына сенер емес. Мына жер бәрі синяк. Көрдіңіз ба қалай? Шекесі барлығы аттың бағасылай үзіне сырылған. Қолдары барлығы синяк. Қысқан мойнынан қысқан ана баланы зорлаған. Қысқан қалған. Мұның ізінше Астанадағы 55-70 әскери бөлімінде дәл осындай қайғылы фактор келді. Шығыс Қазақстан облысының Ақсу қаласынан шақырылған 22 жастағы Ердос Қажыкенов таңға жақын аяқ киімінің бауына асылған күйі табылған. Бірақ оның да туыстары сарбаздың суицидтен аулақ екенін айтып пазарда безер. Оны да өлімге бәзбіреулер мәжбүрледі дейді. 15-сінің басқа біреу дүшетін ақша салғызған. Керек болып жатыр деп. Ал ол не үшін керек? Мысалы үшін әскерде 15 мың ақша деген, әр жерде, ол жерде керек жоқ нәрсе деп ойлаймын мен. Сол үшін қыспақ болған секілді. Елдегі әскери бөлімдерде оқтын-оқтын орналатын өлімнің өзін қазір кезекті келеңсіздік деп қабылдайтынымыз анық. Әскерде әлімжеттіліктің барын әскерге шақырушылардың өздері де білер. Бірақ одан қорқып отырған олар жоқ. Әскерге деген олардың ықыласы соңғы жылдары керісінше арта түсті. Әскерге барғың келеді ғой? Әрине. Әскерге барасың? Иә. Какое отношение у тебя к военной службе? Хочешь вообще служить, да? Надо служить, да? Молодец. Әскери өмір қатал, жас жігітті шарболаттай шыңдайды. Сондықтан әскерге екінің бірін ала бермейді. Сарбаз болар баланың алдымен денсаулығы мықты. Өзің ғана емес, өзгенді қорғай білетін тегеурінді болғаны жөн. Бірақ бір өкініштісі өрімде жігіттердің көбі осы талапқа сай келмей жатады. Жыл өткен сайын жастардың денсаулығы нашарлап барады. Каждый 10-й, 9-й у нас, в общем-то, направляется обследование. Шақырылғандардың әр 9-шы, 10-шысы әскерге жарамсыз болып шығады. Отан алдында борышын өтегісі келсе де, денсаулығынан өте алмайды. Дені майтабан, сколиоз секілді аурулармен ауырады. Отан алдындағы борышын өтегісі келмейтіндер жоқ емес, бар. Бірақ олар санаулы. Как часто попадаются те, кто не хотят служить? Попадаются, но не так часто. Раньше, вот в перестроечные времена, мы помним, таких было больше. Сейчас меньше. Ал әскерге аттанып, темірдей тәртіпті өз көзімен көрсем дегендердің дені, шын мәнісінде бір ғана мақсатпен жауынгер қатарына қосылғысы келеді. Әскерге барғысы келетін шақырушылар өте көп. Өйткені қазір әскери билетсіз ешқандай жерге орынға жұмысқа алмайды. Бұны халық арасында сауалнама жүргізген Қазпотребнадзор қоғамдық бірлестігі де растап отыр. Военный билет становится на самом деле билетом жизни, поскольку они получают специальность техническую. Помимо этого, с военным билетом гораздо проще устроиться на работу. Армия оқу емес, өмір мектебіне айналуы тиісті деді Рустам Қожатаев. Өйткені сіз бен біздің тыныштығымызды тәуелсіз мемлекетіміздің шекарасын кірпік қақпай қорғайтын осылар. Рота, ұйқыдан тұр! Ротадан ұйқыдан тұрамыз, тез-тез киінеміз! Бұл Астанадағы ішкі әскерге қарасты 66-36 әскери бөлімі. Сайып қыран сарбаздардың күні таңмен таласа тұрумен басталады. 45 секундта киініп, сапқа тұрып үлгеру қажет. Сосын дене жаттығуларын жасап, шынығып алады. Қызығы мен шыжығы қатар жүретін әскери өмір бұл. 1-2-3! 45 градус аяздарда, осы салқын күнде тұру болды қиын. Оңтүстік жақтан болғаннан кейін солтүстікке басында үйрену қиын болды. Боз балалықтан ада етіп жігітке айналдыратын жерде осы әскер. Ішкі әскер сарбаздары мемлекет ішіндегі тәртіпке жауапты. Оларға жүктелетін міндеттердің бірі түрмелерді күзету. Қаршадай болса да қарымды қызмет атқарады бұл жауынгерлер. Басында болды, үйге қайтсам деп, үйін сағынасың, сағынушылық болады. Үйінді ойлайсың басқа уақыттарда. Сол ең басты қиыншылықтар сол деп ойлаймын. Қамауда отырған адамның жалғыз қалауы еркіндік. Дегеніне жету үшін ештеңеден тайынбай. Сондықтан әр сарбаз шыңдалған болуы тиіс. Тоқта, артқа, тоқта, атам! Бір уақытта сарбаздардың тыныштығын қауіп қатер дабылы бұзды. Маусым айында сотталғандардың бірі колониядан қашып құтылмаққа әрекет еткен. Бұл күні қарауыл қосынында кезекшілікте қатардағы жауынгер Мұхит Жошыбеков болған. Шешуші сәтте шегінбестен міндетін атқарғанның арқасында ол батыр атанды. Ол ішкі түнгі сабаққа кіріп, негізгі қоршауға міне бастады. Мен қоршау балконға шығып, ату тұр бір білік қой, асманға ескерту оғын атқанда, ол негізгі қоршаудан артқа секіріп,
негіз қоршауды сүйкене отыра, басын бұғы отыра қалды. Бұл әскери бөлімде ерлік танытқан тағы бір батыр бар. Таныс болыңыз Есен Сисенбеков. Үздік қызметі үшін ішкі әскерлер қолбасшысының қолынан орден алған. Осы жылдың 29-шы сәуірінде нөмір 9-шы күзет орнында тұрдым. Сол кезде бір топ сотталған жиналған байқадым. Сол сәтте сырттан бөтен адамдар сыртқы тыйым салынғанда тартасқа ішке қарай. Сол сотталғанның біреуі ішкі тыйым салынған аймаққа кіре бастады. Мен соны байқап, дереу қарауыл жайына баян жасадым. Содан кейін есігімді аштым да балконнан оқып бердім. Тоқта, арқа тоқта атамын деп. Ол мені айтқанын тыңдамай ары қарай жүрісін жалғастырды. Сол кезде мен өзім қаруымды оқтап, ескерту оғын аттым. Ол сонда да өзінің затын алып, ішке қарай кірді. Сол кезде оны сол күн жасаққа түскен бақылаушы қарсы алды. Мұхит пен Есендің ғұмыр жолын тағдырдың өзі айқындап бергенде, ерге қызмет етіп, жерін қорғау үшін дүниеге келген олар. Жаста болса, жасамыстың ісін атқару, борышын өтеп жүрген әр жауынгердің міндеті. Ал қасқарая бірге жиналған әскерилер сәлде болса, осың соңы жол береді. Жыламашы, жыламан жаны. Ел үшін батыр болғанымен, анасы үшін әр сарбас сол баяға сәби. Ана жүрегі дегбірін басалар емес. Себебі бейбіт күндеде ел іргесінің бүтін болмағы бес қарауы сай сарбасға байланысты. Жасын Біркенов, Қанат Жұмабеков және Айсұлу Жармағанбетова, Нысана. Бағдарламаның жалғасынан көретіндеріңіз. Алпауыт банктың астыртын бұлығы. Незаконно меня уволил с должности начальника управления. Тұрғыны төңірегіндегі күреспен 550 тысяч теңге ежемесячно. То есть они не проходят, никто не проходит. Төраға өзіне бір пәтер алыпты, солай беремнен. Басшылықтан артылмайтын баспана. Ораза ғой деп, мына хану өз атынан, өз аузынан сонда сөз естігенде мен құлап қаласыздан. Проблема сол мына тұратын мәселе. Бомж болып кетемін просто. Едіге Болыспаев, бармысың? Балаларымның басын іскен. Арманым сол ғой. 15 метрге шейін айып түсіп бізге. Шыбынға жем болғанның бүгіні мен. Әйтпесе намазға барып жүгіріп едім ғой, аяқ астынан мешіт алып қалдым деп. Іздеушісі жоқтың қорғансыз қорымы. Құтыға лақыштап жатқан адамдарды да көрмейсіз бұл жерде. Жер дауы, жесір дауы. Қазақ қазақ болғалы бері бір-бірімен қосарланып жүретін екі дауға енді келіп баспана дауы қосылды. Қарапайым халықты тұрғын үймен қамтуға бағытталған бағдарламаның бірінен тағы да шикілік шықты. Сәлден соң оның атын атап түрін түстейміз әлі. Бірақ бұл келеңсіздіктің көңілге қонымсыз бір тұсы бар. Бұл бұлықтың ашылуына банк қызметкерінің жалған қолтаңбас түрткі болған түймедейден түйедей мәселе шықты деген осы. Елдегі бетке ұстар қаржы институтының басында отырған жауапты қызметкерлерге қатысты осындай бір жағымсыз даудың туындауы әрине көңілге қаяу түсіреді. Біздегі ірі банктың біріне қатысты батыл мәлімдеме жасауға негіз бар. Әріптесім Қамар Әміржанова нақты дерек дәлелдерге сүйене отырып қолжетімді баспана бағдарламасына қол салғандардың әрекетін әшкерелеуге тырысты. Болатбек Мұхтаров Қазақстанның қарапайым азаматы. Біреуден ілгері, біреуден кем тұрмысы бар. Жас жігіттің баспаналы болам деген үкілі үміті мен зор сенімі күні кеше тұрғын үй жинақ банкінде болған. Тек ол ақталмады. Осы бағдарламаға арнайы әйгерім кешенінен пәтерлер берілетінін естіп, бірінші соған қатыстым. Бірақ арада біраз уақыт өткеннен кейін маған ол бағдарлама бойынша үй ала алмайтынымды, оған мүмкіндігім жетпейтінін айтты. Кейін қосымша тағы орындар болса хабарласамыз деп хабарласты. Онда қосымша орын 8 ғана пәтер үшін болды. Ол байқаудан тағы өтіп шығу мүмкін болмады. 2011 жылдың орта шегінде Әсем Алатаудың бөктеріне тұрғызылған еңселі кешенен пәтерлі болып қалармын деген үмітпен мемлекеттік банктың табалдырған аттады. 2006 жылдан бастап жинақтаған 4,5 миллион теңге қаражаты да бар екен жігіттің. Біз Тұрғын үй құрылыс жинақ банкына сендік.
ол мемлекеттің банкі, ол жерде ешқандай заңсыздықтар болмайды деп сендік. Банктың тиісті төлемін өзбей салып кесе де Болатбек ақыр аяғында күдерін үзеді. Мемлекеттік банктен қайыр болмады, қолын бір сілтеп, өзге қаржы ұйымының көмегіне жүгінуге бел буды. Бір заңсыздықтың барын білдім, сездім, бірақ оны анықтауға өзім конфликтті жақсы көрмейтін адам болғандықтан оған бас қатырмай. Сол мемлекеттік бағдарламаны жайына қалдырып, өзім басқа екінші нарықтан тыныш ала берейін деп ойладым. Қол жетімді баспана 2020 мемлекеттік бағдарламасы. Алғашқы келген адам пәтерді де бірінші болып алады деген сыбысты естіген мына қалың жұрт дабыраға салды. Рас өтірігін ажыратпаса да әркімнің өз ойлағаны бар еді. Ал мынау алыстан қол бұлғап ұстатпай кеткен Әйгерім тұрғын үй кешені. Бұл қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша Алматыда тұрғызылған алғашқы кешен, яғни үкіметтің тапсырысы бойынша әкімдік салады. Тұрғын үй жинақ банкі оны үлестіреді. Эта квартира после того, как введется в эксплуатацию, вы туда въедете, она автоматически поднимается в два раза. Алматы қалалық тұрғын үй басқармасының басшысы бұл пәтер бөлісте кем-кетік бар деді. Өйткені дәл осы Әйгерім тұрғын үйіне көз тігушілердің қарасы тым қалың болды. Тұрған жері бір бөлек, үйдің сапасы да жаман емес. Әкімдіктің тізіміндегі әлеуметтік топтағы 25 мың адам бұл бағдарламамен өтпеді. Енді қайтеміз деп жоғары жаққа хат жаздық, жауап келді. Әкімдік тізіміндегі адамдар банкте 3 жыл қаржы жинақтап, қалаған баспанасына қол жеткізе алады деген. Күйеуі мұғалім, әйел дәрігер қарапайым отбасының табысы көп дегенде 250 мың теңге. Ал мына бағдарламамен отбасының табысы 550 мың теңге болу керек. Табысыңыз тәуірделік. Алда жалда банктың бір талабына жауап беріп, тізіммен өткен күннің өзінде сізге 11,5% несие беріледі. Міне жығылғаныңыз осы жер болады, деді Қайрат Нұрқаділов. Ниет білдіргенің көбі банктың сыйақысын көтере алмай құлапты. Держатели, значит, счета в Жилстройсбербанке, они получали кредит под 11,5%. Хотя, честно говоря, банк мог бы им дать и под 8,5%. Посмотрите просто на машины, которые здесь припаркованы. Это написано, что социальное жилье, чтобы получить здесь займ в Жилстройсбербанке, чтобы получить квартиру, мне нужно показать доход, справку, что у меня зарплата 550 тысяч тенге. Откуда у простого клерка, работника может быть такие заработные платы? Далада бала шағасын ертіп, айналаға көз тастап жүрген мына кісі Әйгерім тұрғын үйінен пәтер бұйырған бақытты жанның бірі. Өзгенің пәтерге қалай қол жеткізгеніне аңтаң, бірақ өз жағдайынан да тіс жармады. Төраға өзіне бір пәтер алыпты, сол Әйгерімнен. Артықбаев дейтін мынау служба безопасын бастығы 2 пәтер алыпты, Бөлікбаев филиалдың төрағасы 3 пәтер алыпты. Тыныш жатқан елге жай түскендей болды. Сеніп тапсырылған дүниенің арың-жырыңы шыққаны осы ма деп елдірлікті. Депутат Нұрлан Жазылбеков мына фактілерді екі айлық тексерістен кейін жария етіп отыр. Мемлекет 1%-мен берген ақша халыққа енді қол жетімді емес болды ғой. Біреу қате істегеннен кейін мойындау қиын ғой деп ойлаймын. Қатенің бәрі әрине басшыдан кетеді ғой. Басшының дұрыс жұмыс істемегені. Мекеме болғаннан кейін бірінші сұрақ басшыдан. Әр адам өз істеген ісіне жауап беру керек қой. Мәжіліс депутаты мемлекеттік банк қызметінде олқылық бар деп бір емес екі рет депутаттық сауал жолдады. Соңғысында үкімет басшысы мен бас прокурордың араласуын сұрады. Пулды құрастырған кезіндегі көп қателіктер, көп шикіліктер сонда шығып жатыр. Енді бізге келген хаттарда біреу 2004-тен бір 2005 жылдан бері соқ банкада тұрған адамдар әлі пәтер ала алмай өз тәуіздері де таңғалатын. Депутаттық сауалдан кейін құзырлы органдар банкте тексеру жүргізеді. Мынау бас прокуратураның бізге жіберген жауабы. Тексеру өтті, тек оның нәтижесін жариялай алмаймыз деп қысқа қайырылыпты ресми құжатта. Кейбір басқарманың ұсынғандар қатысқаны рас, оны жасырмаймыз. Банктың жұмысын тексергендердің бірі таяуда құрылған Байтерек ұлттық басқару холдингі. Тұрғын үй жинақ банкінің бар акциясы яке билігі осы холдингке өтті. Жалпы алғанда жүйелі түрде заң бұзушылықтар байқалмады. Әрине, дотационда айтылған адамдардың қол жетімді баспана 2020 бағдарламасына қатысқаны анықталған рас. Бірақ мұнда да
жалпы процедуралық және заңдық нормалар шеңберінде болғаны анықталған тұрасы. Тексеру нәтижесінде банк тұрағасының қос бірде орынбасары мен Алматы филиалының директоры қызметтен кетті. Олар Мәулен Өтеғұлов пен Талғат Байылов және Алмат Бөлегенов. Екі тұрағаның орынбасарылары босатылған рас, бірақ оны бұл комиссияның тексерумен біз байланыстырмаймыз. Біріншіден, екіншіден сол тұрағы орынбасарының біреуі бүгінгі күнде Алматы филиалының директоры болып тағайындалады. Ішкі аудиттің төрағасы ол бүгінгі күнде осы холдинг төңірегіндегі оның тиекілетін компанияларға жұмыс орнын ауыстырғаны рас. Да, я одну квартиру получил. Как вклад банк. Я это не отрицаю. В соответствии с внутренними нормативными документами закамбрия. Бұл қызметтен сәл төменде банктың Алматы филиалының директоры болып тағайындалған Талғат Байылов. Әрине ешкім ешкімнің қолын қақпайды, оған қақысы да жоқ. Тек біздің өзге сұрағымызға банкер мырза басқа жауап қатпады. Қол жетімді баспана өзіңіз қатысып көрдіңіз бе? Жоқ, мен өзім қатысқан жоқпын. Бұл бағдарламамен? Иә, өйткені менің өзімнің алған несием бар. Қазақстанның әр азаматы сияқты қатысуға мүмкіндіктері бар. Неге оларда мүмкіндік болмау керек? Басқасының қайдан мемлекеттік банктың басқарма директоры Мұрат Шарыпов бізбен кездесуден бас тартпады, қашқақтамады. Көптің үміт артқан қол жетімді баспана 2020 бағдарламасының атқарылуын баяндап берді. Бүкіл Қазақстан бойынша мысалы бүгінгі күнде 164 үй салу көзделген. Ол 13 мыңнан астам пәтер. Соның ішінде жаңағы 11 мыңы биыл бітіру керек. Жаңағы 1600-дей пәтер берілейін деп отыр Астана бойынша. Қазақстан бойынша 11 мың, оның 1600-і Астанада пайдалануға берілетін пәтер. Әрине көңілге қонымды, жанға жанымды ақпарат. Ама 550 мың теңге деген табыс көзі сонда болу керек деген ақпарат бар. Бұл сот тек қана бір үйге ғана байланған нәрсе болды ма? Жоқ, ондай ақпарат біз таратқан жоқ. Біз ондай ақпараттың қайдан шыққанын бізге белгісіз. Біздің қалтамызда сыпырып берген оларға не дәм мен ақша бола ма? Бұл не деген сұмдық? Бұл не деген масқара? Күләнда Есполова мемлекеттік банктің салымшысы. Аузынан жырып, тиыннан тебен құраған әйел банктен күдерімді үздім десті. Коммерция банкқа барыңыз. Сол жердегі өздері пайыздарда дұрыс, сол жаққа барып хабарласып, сол жаққа барып өздеріңіз жаңағы шарттарыңызды жеткізсеңіздер, сол жақтан алуға сізге ыңғайлы деді. Сонда ойлап келгенде бұл өкіметтің жинақ банкісі. Халыққа арналған қызметі қайда? Решением дисциплинарной комиссии незаконно меня уволил. Әсем Мұстапаева мемлекеттік банктың бұрынғы қызметкері. Жалғыз табыс көзінен шеттетілген үш баланың анасы қаржы ұйымымен соттасып жүр. Шындық іздеп. Я не писала такого заявления. Мені қызметтен төмендету туралы арыз жазылыпты, бірақ онда қойылған қол менікі емес. Мен ондай арыз жазған жоқпын. Бұйрықпен таныстым деп менің атымнан өзге біреу қолтаңбамды қойыпты. Әсем Мұстапаеваның басына бәле болып жабысқан мына арыз. Басқарма басшысы қызметінен бөлім басшысы қызметіне төмендетуді сұрап жазылғанмыз. Қол қойылған, бұйрық шыққан, бірақ мына қолтаңба жалған. Арнайы тексеру жүргізген сот сараптамасы осындай байлам шығарады. Ал ақиқат іздеп сотқа шағымдағанда банк басшылығы қызметтен оны босатады. Я буду и дальше защищать свои права и законные интересы, да, потому что на моем попечении находятся трое малолетних детей, младший из которых признан врачебной комиссией инвалидом детства, да, и, между прочим, это всему этому я должна быть благодарна Жилстройсбербанку. Мемлекет қаражатын икемдеп пайдаланып отырған қаржы ұйымының мұндай іске қалай барғанын сот алқасы әшкерелейді. Зарелеген Әсемнің дауысы 2 жылдан бері қарлыққан, екі жақтың күші тең емес өйткені. Амалы таусылған ана банктың ішкі былығын прокуратураға да депутат Нұрлан Жазылбековке де жазады. Қаржы ұйымының пәтер бөлісі осылай әшкере болды. Даңғарадай сарайдың иесі болғанға не жетсін? Ал ол сарай Астана не Алматыда орналса тіптен керемет. Арманға әркім әртүрлі жолмен жетеді, бірақ көбіміз қиялдағы пәтерге қаржыны тірнектеп жүріп жинаймыз. Тек сол үмітің ақтала қойса игі, жерге ұшқан күлдей болмай. Бірақ сүрініп жатсақ та мойымайтын әдетіміз бар емес пе? Талпынғанның талабын жандыратын. Қамара Мұржанова, Болат Қаманов, Нысана.
Туындаған мәселені түсіндіру үшін нысана екі апта бұрын Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің Алматыдағы бас офисіне ресми сауал жолдады. Басқарма төрайымы Нұрбибі Наурызбаеваның еңбек демалысына кеткен алға тартқан банктың баспасөз хатшысы бір жолдаған сұрақты сол күйі жауапсыз ашық қалдырды. Бұдан соң банктың қолжетімді баспана 2020 бағдарламасына қатысты ғана емес, ақпарат құралдарымен жұмыс істеу жүйесін де оңалту қажет деген ойда қалдық. Бұл аптада біздегі бас қаржы институтының басшысына қатысты жаңалықта елді елең еткізді. Жалпы тұрмыстан түңілмеу үшін адам баласы 5 жылда бір өміріне айтарлықтай өзгеріс енгізуі тиіс деген психологтардың пайымы бар. Кім білген, осы бір принципке сүйенді ме Григорий Марченко ұлттық банкке төрағалық еткеніне 5 жыл толдау дегенде қызметінен кетті. Себебін түсіндіреміз алда. Ал төлтенгенің ендігі тағдыры Қайрат Келімбетовтің қолында. Осы бір ауыз түйістің өзі қоғамда түрлі қауыс етті, әсіресе доллар қымбаттайды деген әңгімені өршіте түсті. Бұл алып қашпа әңгіменің алдын алатын мәлімдемені жарияламас бұрын оған түрткі болған ауыз түйістің себебіне үңілейік. Согласно поданного заявления по семейным обстоятельствам, я освободил Марченко Григория Александровича с должности председателя Национального банка по его личной просьбе. Бас банкердің әнеміне кететіндігі бұған дейін де оқтын-оқтын айтылған. Әсіресе әйелдердің зейнет жасын өсіру туралы бастаманы мықтап қолға алған сәттен бастап, Григорий Александрұлының ел ішіндегі рейтингі күрт төмендеп кеткен есімізде. Десе де Марченко мырза өзіне қарата қойылған көп сауалға жауап қататын бір беткей мінезіне берік болды. По пенсионному возрасту я уже много раз высказывался и ничего добавить по этому поводу не могу. Журналистер қауымымен арадағы байланыста да бас банкер ара қашықтықты жақындатпау принципін ұстанды. Тіпті кейде мінез танытудан да тайынбады. Григорий Марченко ақпарат құралдарының ғана емес, халық қалаулыларының да біраз жүйкесін тоздырды. Парламенттен бойын алыс ұстайтын бас банкер әсіресе сенаторлардың қытығына тигені әлі есімізде. Во-первых, очень приятно, Григорий Александрович, видеть вас в Сенате первый раз. Я собиралась, если бы вы не присутствовали, предложить отложить законопроект ввиду его концептуальности до вашего появления. В июле, когда я здесь был, вы мне сказали то же самое, что как хорошо, что вы к нам пришли в первый раз. Григорий Марченко ұлттық банктың басында 9 жыл, яғни ең көп отырған банкер ретінде де тарихта қалмақ. Долларға шаққандағы теңгенің құнын күрт төмендеткен қаржыгер ретінде де ел аузында да біраз жүретіні белгілі. Бірақ бізді оның еңбек жолынан гөрі төл теңгеміздің ертеңі көп алаңдатады. Егер еліміздің төлем теңгерімі мен мұнай бағасына қарайтын болсақ, алаңдауға негіз жоқ. 96 жылдары ұлттық банкты басқарған Ораз Жандосов бұрынғы әріптесі жүргізген қаржылық саясатты қолдамаса да Марченконың теңгеге қатысты алаңсыз көңілін құптады. Оның ізін басқан Қайрат Келімбетовтің резюмесіне қарағанда ол да девальвацияны оңайшылықпен болдырмайтын сынды. Ему 45 лет, он закончил Московский государственный университет и по согласно болашақ закончил университет в Америке, хорошо знает английский язык. И очень известен в финансовых кругах мира, прошел хорошую школу. Қайрат Нематұлының еңбек жолы да жаман емес. Соңғы 15 жылда отандық қаржы саласына қатысты біраз шаруашылықтың басы қасында жүріпті. Демек отандық қордың көсегесін көгертер деген үмітіміз қисынсыз емес. Оның сыртында ұлттық банк әуелде айқындап алған бағытынан таймайтынын президент те сөз соңында шегелеп айтты. Политика работы Национального банка не меняется. Согласованно с правительством будут решать возникающие перед нами вопросы. Бірақ аптадағы атышулы ауыз түйіске қатысты әңгіме Алматы облысына қарасты Қайназар ауылын айналып өтті десем артық айтпаймын. Бұл ауылдағы ағайын енді ғана есін жиып жатыр. Есіңізде болса, өткен бағдарламада қайназарлықтардың басым бөлігі белгісіз аурудан төсек тартып жатып қалғандығын хабарлаған болатынбыз. Құдай оңдап іші бұралып бүк түскен жүзден аса тұрғынның бүгін беті бері қараған. Аудандық ауруханаға жеткізілген 40-тың дені үйіне қайтқан. Ең бастысы араға апта салса да санитар-эпидемиологтар дерттің шығу төркінін анықтады.
Қайназарлықтардың үрейін алған дерт судан шығыпты деген дерек расталды. Ауылдағы ауысы құбырлары қазір толық тазартылған. Обаста аудан әкімшілігінің өкілдері балалар судан уланған жоқ дебеді. Өткен аптада бізге сұхбат берген тұрғындар ішіп отырған ауысуларының ластығын айтып, ашынғаны да есімізде. Я очиститель жоқ, я сетка жоқ, ештеңке жоқ. Ана өлген жанмалар бәрі судан ағады қараңыз. Вообще су сондай жаман болып кетті. Қазір суын алсаң құрт ішінде шығады. Школды мына балалар кранды ішеді. Кранды ішіп мына бәрі мына ауырып жатыр. 23 қыркүйек күні дерт шыққан сәттен бастап ауылдағы барлық су құбырлары тоқтатылып, Қайназарға өзге елді мекендерден арнайы су таситын көліктер жұмылдырылған. Демек дерттің судан келгені туралы болжам бекер жасалмады. По результатам лабораторных исследований выделен возбудитель тоже дизентерии. На сегодняшний день из 40 госпитализированных 31 больной уже выписан. Сегодня планируется выписка остальных больных. Все с учетом как бы источником послужила вода. Сондай-ақ Қайназарға облыстың өзге аудандарынан да дәрігерлер мен мамандар тартылып штаб құрылған еді. Қызуы көтеріліп, жүректері айныған, іштері ауырған, 123 адаммен араласқан өзге азаматтарда арнайы тексеруден өтті. Қазір Қайназардағы жағдай бір қалыпты. Абыро болғанда дер кезінде бұл аурудың алдын алдық. Бірақ біздің қоғамда айықпас дертке айналған кеселдер де бар. Соның бірі қаңғыбастық, өкінішке қарай етегін кенге жайып барады. Оған нысана жүргізген зерттеудің нәтижесі айғақ. Бірақ біздің айтпағымыз болғана емес. Тағдырдың тепкісіне шыдамай, ішімдіктен жұбаныш іздегендердің арасынан танымал режиссер Едіге Болыспаевты да көзіміз шалып, оның көңілге қаяу түсірер күйін көрсеткеніміз есіңізде болар. Сол уақытта оның құжаттарын әзірлеуге ықпал етіп, ауыр індеттен айықтыруға әрекеттенген дедік. Бұл жолы іздеп барғанымызда Алматыдағы 16 орталығы режиссердің іс-түссіз кеткендігін айтты. Бұған әуелде тіпті қуандықта, бәлкім өз орнын тауып оңалған болар деген жақсы сеніммен. Бірақ қаңғыбастарға арналған қорымдағы жан күйзелтетін көріністі өз көзімен көріп қайтқан әріптесім Мирас Мұқашұлы бұл сенімге селкеу түсірді. Күз келді, далада ызғар бар, түнгі алтарыстарынан қыс сығалайды. Бір екі айда аяз болса да таңғалмайсыз. Қымтана түсіп жыл үйге аяңдап бара жатқанда бүрсен қаққан қаңғыбас кісілер ақтасын іздеп ағып бара жатады. Ал Алматтай алып шаһарда бір ғана бейімде орталығы жұмыс істейді. Бұл жерде жасы бар, жасамысы бар, әйтеуір қоғам елеп ескермейтін қауым тіршілік етуде. Бүгінгі күнде 160-қа жуық адам бар. Күн суытқан сайын кісілер келіп жатыр, өздеріңіз көріп отырсыздар. Қысты күні 300-ден асып кетеді адамдар. Орын жетіспеушілік болады. Полға жатқызған күндеріміз де бар. Адамдардың көбі далада қалып қалмау үшін. Өздері кінәлі, өздерінен көрсін. Қаңғыбастар туралы пікір сұрасаң, осындай жауап аласың адамдардан. Бірақ тағдырлары тығырыққа тіреген қаңғыбас қатарына байқаусыз қосылған жандардың да бар екеніне көз жеткіздік. Көшеде қалып тұр. Амал жоқ, сөзі керек. Басқа сатыр сенен басқа шырам. Төбелес бірде ғой. Жоқ. Басқа түсіп кетті. Кіш. Стройкада ма? Соған сатыр сенен. Содан жұмысқа жарамай қалдым. Алматыдағы бейімде орталығында қара көздерді көп кездестіресіз. Өкінішті. Мектепті алтынмен тәмамдап, екі жоғары оқу орнын қызыл дипломға бітірген әйелдер де болды. Перзенті баспанасын сатып, өртенген өзекті ащы сумен баспақ болған Макс де осында амалсыздан келіпті. Абайға тас лақтыр. Шақырымды құдыққа тастаған қазақтан мен ештеңе күтпеймін. Демек мұнда кезінде дәурен жүріп, еңбегінің жемісін жеп, қызметі дәуірлеп тұрған кісілер де тап болады. Сөйтіп, далада қалып қойған белгілі кинорежиссер Едіге Болыспаев еді. Естеріңізде болса, бұл азаматтың тағдырында нысана қалып едік. Я екі үмітті болған тамаша қалқынды. Адымша түрледік. Сатында бітшітін шығарым семьяны. Енді адам қиналады. Қиналған соң бір жеңіл бірдеме іздейді. Жеңіл бірдеме не? Арақ. Арақ түшесің де ойлайсың. О, мен анан біті саламынан біті салам. Наоборот, одан сайын көбейеді проблемалар. Осылайша үйінен айырылып қаңғыбас атанған кино маманын бүгінгі күні бейімде орталығының қызметкерлері де таба алмай қалды. Аздап есін жиған соң орталықтан қашып кетіпті.
қазір қай маңда жүргені беймәлім. Қазіргі кезде міне жайпа құжаты дайын, карточкасын аштырып қойдық. Алатын ақшасының коды жабық күнде тұр, өзі келу керек, өзі келген кезде мына бойынша ақшасын алады. Енді бұл кісіні енді қайтадан іздеуге тура келеді, бір адам болса да көмектесуіміз керек, қазақтың адамы. Осы мекеннің еріксіз тұрғындары атанғандардың дені араққа ден қойғандар. Әрине, адамның ішкі трагедиялары оны адастырып жіберер хақ, бірақ қатал қоғамның сынына шыдай алмай сынып кететіндер бар. Азамат азат тәрбиеден кете алып кетті. Жақындары бұл кісілерді біздің бағдарлама арқылы танып, адам қатарына қосып жіберсе шіркін. Осылайша қаңғыбастар қатары сиреп кетсе. Алматыда бір орталық бар, енді Талдықорған қаласынан ашылады деген дерек естідік. Жылда көбейеді. Әр бірінші жылдары істеген кезде, мен 2003 жылы келдім, сонда 50 адамдай ғана бар еді, жылдан жылға көбейіп келеді. Енді 280 адам дегенде өзі бір талай. Орталықтағылар көш аралап, далада қалған адамдарды есеп қалады. Бейімделгісі келетіндерді алып келіп, ем-дом жасайды. Бізде арттарынан ердік, көзбен көрдік. Қараусыз қалған адам жетеді, тіпті жолдың жегінде жатқандарға бұрылып қарайтын жан таппайсыз. Қоғамдық қатал деп отырғанымыз сондықтан. Мына бейбақ Алматыға жұмысы деп 15 жыл бұрын келіпті. Құрылыста істеген, арақ ішіп, бармаған тістеген. Аяқ үскен, құжаттармен бірге өмірінің мәнінде жоғалыпты. Қарақалпақстанда үш баласы, әйелі бар. Бала шаға бар ма? Бар. Қарақалпақстанда? Иә. Бізде бармайсыз бен? Бізде мейманы сізді ешкім? Одан әрі үсіп қалмас үшін дәрігерлердің артынан ерді. Енді бұл кісіде орталықтың тұрғыны атанады. Смирю вас давление, осмотрю вас. Түрлі адам келеді, түрлі диагноз қойылады. Жұқпалы ауру болса емделуге жіберіледі. Жүректері ауыратындар да бар, өйткені жүйке сыр берген. Уайым қайғы жүрекке салмақ түсірген. Бұлардың бәрі қаңғы бастар ғой. Бізге келгенде тырнағы өскен, шашы өскен, далада қаңғып бірнеше күн жатқан адамдар өте ауыр халде келеді. Солардың бәрін медициналық тексерістен өткіземіз. Бірінші, мына өкпесін таза ма, таза емес пе, көбі, мына ер азаматтардың бәрі көбі туберкулезбен бұрын ауырғандар келеді. Елеусіз жатып бақиға аттанып кететіндер қаншама. Алматының өзінде шамамен бір жылда 900-ге жуық қаңғыбас адам ажал құшады. Олар алдымен мәйітханаға жеткізіледі. Күніне бұл жерге 5-тен 10 адамға дейін әкелінеді екен. Анықталмаған кісілерді біз заң бойынша 10 күн ұстаймыз. Ұстап 10 күн күтіледі. Тергеу орындары олардың туысқандарды, таныстарын іздеп белгілегенше уақыт 10 күн беріледі. 10 күннен мәйіттерді ешкім алып кетпесе, кім екендігі анықталмаса, бәрі Алматы қаласының коммуналдық қызметкерлері келіп, мәйіттерді алып кетеді жерлеуге. Алып кеткен соң қаланың сыртындағы Боралдай маңына әкелініп жерленеді. Тракторлармен қазыла салған үрейлі мекенге аптасына 12 мәйіт көміледі шамамен. Далада қалып қаңғыбас атанғандар мен артында іздеуші жоқ адамдар мәйітханадан дәл осы бейіттерге әкелінеді. Қайтқандарының аты жөнінде жазылмаған қалың қорымға келіп, дұға бағыштап жатқан адамдарды да көрмейсіз бұл жерден. Өлінің қамын тірі жер, тірілер бірін бір жер. Нұрлан Мәукенұлының осы өлеңіндегідей, өлілер қамын жеген қорым қызметкерлері кейде бір жерге екі адамды жерлей салатын сияқты. Өйткені кейбір нөмірленген таяқшаларда екі адамның мәйітханадан бірге келген нөмірлерін байқайсыз. Арулап жерлемейді ешкімді. Көмусіз қалыпты деген осы шығар. Қарапайым халық бом жатақ кеткен қаңғыбас кісілер негізінен қаладағы осындай қоқыс тастайтын жерлерде көп жүреді. Әне дүмі деп бам. Әне дүмі деп бам. Адасып кеттім деп алқымын жас шуған ақсақалда темір тордың ар жағынан шығып шырмалып қалдым деп базын айтқан арыстай азаматтар да Алматы көшелерінің қалтарыстарын паналайды. Бір көзі, лаунжи,
Ашық аспан астында, қоқыс құжыралар арасында қаңғып қалғандар осылайша далада жылынып, көшеде тамақтанып күндерін өткізеді. Қыстан аман шығудың жолын іздейді, бірақ қақаған аяздан көбі аман шықпайды. Қазір түрлі бейімде орталықтары еліміздің 22 ірі қаласында бар екен. Қаңғыба сатанған жандарды паналататын орындар саны артса деген пікір біздікі. Демек, қолдан келсе бұларды жүрейік демеп. Әйтпесе, өмір деген өзеннің қай күні, қай бағытқа бұрылып кетері белгісіз. Мирас Мұқашев, Дмитрий Попов, Сахиб Велиев. Нысана. Дегенмен үй күйсіз әркімнің босағасында бүкшіңдеп жүрген қариялардың тағдырына бейжай қарамайтын қайырымды азаматтар бар біздің елде. Естеріңізде болса, өткен бағдарламаларымыздың бірінде Астанадағы теміржол вокзалының қонақ үйінде жалғыз тұрып жатқан Әскербай ақсақал жайлы айтқан едік. 70-тен асқан шағында барынан айырылып, туған балалары өзегінен тепкен қарияның күйкі тірлігі коммунистік халық партиясы өкілдерінің арқасына аяздай батқан секілді. Ақсақалдың тағдырына алаңдаған партия өкілдері нысанаға хабарласып, кездесу ұйымдастыруды өтінді. Біздің де күткеніміз осы еді. Ендеше қартайған шағында қаңғып қалған қария мен партия өкілдерінің қауышуына тоқталайық. Ассаламу алейкум. Қал жағдайыңыз қалай? Алла. Денсаулығыңыз. Алла деп жатқан. Мен Қазақстанның коммунистік халық партиясынан келіп отырмын. Қалалық комитеттен сіздің мына басыңыздағы жағдайды естіп, қолымыздан келгенше көмегімізді жасайық деп. Бұл Қазақстан коммунистік партиясының Астанадағы өкілі қариямен жүздесіп, қилы тағдырын тыңдап, уәжіне құлақ тұрды. Сөйтіп ақсақал аманатын арқалап, қолынан келгенше көмектесемін деп уәде берді. Атаның жағдайына қарап, шыны керек жүрегің ауырады десе болады. Қазақта бұндай үлкендерін ешқашан қалдырмаған. Коммунистік халық партиясының Астана халық комитетінде бізде заңгерлер бар. Солардың көмегімен, ішкі істер органдарының көмегімен, жаңағы басқа да өкілетті органдарының көмегімен бұл атайдың мәселесін жуық арада шешуге тырысамыз. Қарияның мәселесі жуық арада шешілетініне біз де сенелік. Өткені партия өкілдері бұл қадамға жарнама үшін емес, адам тағдырына бейжай қарай алмайтындығы үшін барғалы отырғандығын айтты. Жалпы бұл азаматтың айтуынша партия көмек сұрап келген талай адамға жақсылық жасаған. Бірақ зенет жасында жалғыздықтың қамытын киіп бейнет көріп жүрген Әскербай ақсақалдың тағдырына ұқсас жағдайды бұрын соңды кездестірмепті. Олай болса, біз де қарияның жағдайын жіті бақылап, партияның уәде өдесінен шыққанын күтеміз. Артық салмақтан арыла алмай қиналсаңыз, жетінші арнаны қосыңыз. Толықтық дертінен құтылудың жолын әдеттегідей ақыл кеңеспен және емдік қасиеттермен насихаттайтын бағдарламалардың дәурені артта қалды. Бұдан былай бұл үндетті көтеріңкі көңіл күй және мың бұралған бишілердің көмегімен жеңуге тырысамыз. Сол бір сәтке де санаулы сағаттар қалды. Нақтырақ айтсақ, осы жексенбіде жетінші арна сүйікті көрермендеріне «Биле, биле» атты тележобаны ұсынады. Көз жазып қалмау үшін үнемі бізбен болыңыз. Жаңа бағдарламаның шарттарымен алғашқылардың бірі болып, әріптесім Индира Жылқайдарова танысып қайтты. Алғашқы есептік көрсетілім алдында барлық қатысушылар толқу үстінде сәнденіп, бет-әлпеттерін әдемілеп, опа-далап жағып әлек. Ал визажист шаштараздардың көмегімен үсті басын келбетін ретке келтіріп алғандары суретке түсіп, абыр-сабыр. Оған қарамастан тележобаның ең толық қатысушысы Кристина Лонкина үнемі кадрда. Ол тұрмыста болмаса да айтылып жүрген ырымды ескермей, той көйлегін киді. Настрой, как будто я уже замуж выхожу. Все, у меня больше никакого настроя. А так вот, только победная. Кристинаның шоудағы серіктесінің бимен айналысқанына 12 жыл. Алайда дәл осындай толық қызбен тәжірибесінде бірде-бір билеп көрмепті. Одним словом скажу, моя партнерша супер. Она спортсменка, чемпионка и просто красавица. Киім-кешек ауыстыратын бөлмеде Алан Черкасовты әрең таңдық. Бүгін биле-биле жобасын жүргізбекші. Көпке танымал тележүргізуші өз костюмін өзі түктеп, сахна киімін тек өзі дайындайтынын жасырмады. Әзілге де басып жатыр. Алғашқы есептік кездесуден соң қатысушыларды тағы өлшейді. Би үшін қанша ұпай алса, соған салмақтарының айырмасы қосылады. Соңында ең аз ұпай жинаған жан конкурстан шығарылады. Көңілім жақсы, жағдайым тамаша, бәрі өте-өте тамаша. Бүгін уайымдап тұрмыз, бір адам кетеді деп айтты бізге, сол үшін уайымдап тұрмыз, қазір кім не болатын айтқан жоқ бізге әлі. Ну,
айтты бізге сюрприз болады деп. Әліштен айтқан жоқ. Семіз конкурсанттардың салмағы мен биге ептілігін еліміздегі көпке танымал жандар бағалайтын болады. Актер Фархат Абдыраймов әділетті бағалауға құлшын отыр. Себебі артық салмақ проблемасын жақсы біледі. Что они сейчас будут делать? Бұлардың жасап отырғаны ерлікпен пара-пар. Мынадай салмақпен билеудің өзі қолдан келмейтін дүние. Мен олардың құлшынысына ризамын, сондықтан қолдауға әзірмін. Ал сахнагер Венера Нығматулина ешкімді аямайтынын алдын ала айтып қойды. Мне очень хочется. Мен оларға жеңілдік беремін деп айта алмаймын. Бәрі әділ болуы тиіс. Оларда барлығы секілді толыққанды адамдар жаралы емес қой. Шоу жеңімпазы 2 миллион теңге ұтып алмақ. Давайте поддержим и пожелаем удачи. Меня зовут Алан Черкасов, это проект «Танцуй, танцуй». Алғашқы есептік кездесу эмоцияларға толы болды. Қатысушылардың өнерімен конкурстан алғашқылардың бірі болып, кім ұтылғанын эфирден көре аласыздар. Биле-биле жобасы алғаш рет 7-ші арнада осы жексенбі күні кешкі сағат 9-да басталмақ. Индира Жылқайдарова, Дмитрий Попов, Талғат Жұлтанов, Нысана. Тұлғанды арманыма ұқсатқанмын, үлгіңді көңіліме қыстатқанмын. Есімде әліппені жатат қызып, ең алғаш қолға қалам ұстатқаның. Осы бір сәт сіздің де жадыңызда болар. Ұлағатты ұстаздарымызды Нысана ұжымы да шын жүректен құттықтай отырып бағдарламаны аяқтайды. Басы Нысанадан сырт қалмаңыздар.